Бәріне сәлем. Бүгін біз Астана қаласы, ой, Нұр Сұлтан қаласындамыз. Стандартқа. Сіз камера, микрофон жауып отырсыз. А, жоқ. Потом сказать. Ну тогда уровеньдерді өзгерту Қазір керек болмай бізде ма? саундчек өтуде. Қазір бірінші 91, одан кейін Альба, одан кейін біз, немесе басқыш, немесе наоборот, біз, одан кейін Альба. Сәлем, достар. Бүгін біз Нұр Сұлтан қаласына келдік. Ебой. Сол қазір сендерге біздің гримерканы көрсетеміз. Осы жақтан келе жатырмын ше. Жарайды, қайтадан көрсет. Ал, а, қайтадан ба? Уже көрсетпедіңдер ма? Саған қалай айта аламын? Дубль 2. Біздің Ocean. Неше өтсін Ocean? Біздің Сок. Рэй. Апельсинный сок. Яблочный сок. Мынау біздің кім? Дәулет. Пен, ручка. Я автобуста ұйықтап қалдым ғой мен. Содан кейін кеш келдің ба? Е, асықпай келдім. Автобус жоқ деді. Бек айтты ғой, автобуста жоқ деп сен. Қайда ұйықтап. Оянсам, ешкім жоқ автобуста. Маған да маған да. Еще автобус кетіп бара жатыр ғой, түсіме алсам, жан жағыма қарай, ешкім жоқ. Қалмалы уақыт. Қалмады уақыт. Қалмады уақыт. Қалған сөздерім. Осылай ма? Қал, сен әуен айтып бер. Қалмалы уақыт. Қалмаулы уақыт емес, қалмауда уақыт. Қалмауда уақыт. Е, Қалған сөздерім. Неге олай? Ойдан ойға, ойдан ойға. Ойдан ойға, неге олай? Олай емес кезіңде. Де. Карлик носқа ұқсап тұрмын. Его сами убрали, потом был в реанимацию попал, потом его ответственный был. Су болды. Үстім су болды. Мен қарасам, мына душ істейді деп қосып жібергенмін ғой мына жерден ағама деп. Мына жерден алып кетсе болады мен су. Ей! Болды, болды, болды. Жоқ. Пен. Пен, қызықты оқиға іздеп жүрмін. Неге? Сол. Кім? Мен. Лабиринт сияқты екен. Түсініксіз. Қай жерге барсаң, осындай жазулар. Бала. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Осы жердің дауысы күшті екен, иә, звук? Чисто так. Oceans. Не деген үлкен Oceanның керемет сахна тамшылары. еді. Иә. Кім білген, осы қыста осы жерге КВН қарауға келгенмін, қазір өзім көрсетейін деп жатырмын. Монитор парталарды өшіріп тасташы, Кім пожалуйста. білген, осылай болатын десең. Кім Е, білген. е, е. Ешкім білмеген. Бүгін мына жердің бәрі жанкүйерлерге толы болады. Бұл жер ыстық болады. Негізі бұндай влог жүргізу деген керегі меніңше жоқ. Бірақ енді жүргізу керек. Мен сізден бьюти совет сұрайын. Жарайды. Қандай? А, қыздарға қалай боянған жарасады? Кисточкамен. Білмеймін. Қалай боянады қыздар? Қыздар қалай боянады? Кисточкой. Подводка. Мен білемін, олар бірінші бір ақ нәрсені алып жағады бетіне. Одан кейін Тоналка. Жоқ, А база? неге байланысты База, база. Иә, сол ақ нәрсені жағады. Одан База. кейін- базаны жағады. Одан кейін Тоналка. Иә, тональный крем дейді ғой, соны жағады. Одан кейін Жадыра не істейтін еді бізге? Пудра. Жоқ, қоңыр нәрсені алып мына жерлерге, мына жерге істейді. Это пудра, потом одан кейін А, консилер пудраны, идет. одан кейін консилер кетеді екен. Одан кейін қасты боямайды бізге, қыздар бояйды қасты. И Мен көзді қасым қалың боя десе. көзді бояйды, ерінді бояйды и жытырлақ заттарды жағады мына жерге, мына жерге де істейді кей кезде. Вот. А қыздарды қалай бояндырады? Солай. Только қасын бояйды, көзін қаттырақ бояйды Аха. и ерніне цветной помада жағады. А сендерге только бальзам жағады. Сондай екен. 1, 2, 3. Не көріп отырсың? 1, 2, 3. Реакция көріп жатырмын. 1, 2, 1, 2, 3. Жылаватсың ба? Бәріне сәлем, бүгін біз Астана қаласы, ой, Нұр Сұлтан қаласындамыз. Стандартқа. Сіз камера, микрофон жауып отырсыз. А, жоқ. Потом сказать. Ну тогда уровеньдерді өзгерту Қазір керек болмай бізде ма? саундчек өтуде. Қазір бірінші 91, одан кейін Альба, одан кейін біз, немесе басқыш, немесе наоборот, біз, одан кейін Альба. Альба дайындалып жатыр. Қараңдар, жоқ, жоқ. Қазір жол өте өте ұзақ болады. Біздің гримерка баратын жол ол Ұлы Жібек жолы десей. Қараңдар, мынандай знак оған Иә. Қазір біз Ұлы Жібек жолымен өтеміз. Кеттік. Гримерка іздеп. И біз мына жақтан өтпейміз, қазір мына жақпен түсеміз. Жер астында. Міне, біздің соншалықты ұзақ жол әрі жалғасуда, әлі жалғасуда. Міне. Не деген ұзақ жол. Былай былай жүресің. Мә, әлі келе жаттық. Ей, жоқ, әлі болған жоқ. Әлі болған жоқ, көрдің бе? Не деген ұзақ жол біздікі. Ішінде лабиринт. Лабиринт. Иә. Өзім де түсіріп қойдым да. Тамақ жеп алсын деп бізге тамақ іздейміз келдік. Тамақ іздейміз, жігіттер, тамақ, тамақ, тамақ іздейміз, тамақ іздейміз. Бьюти блок отдельный. Сегодня мы используем такую-то тоналку. Да. Тоналку. Да. Почему мы используем эту тоналку? Почему мы... Типа, я не могу, да, назвать это, типа, неверно. Сейчас сделаешь рекламу. Да, соло. Біз осы макияжды әдейі қолданамыз, өйткені макияждың өзіндік бір қасиеті бар, ер адамдарға жағымды. Кей-попер әншілерді әсіресе мұрттарын бәрін скрывать етеді, сондай өзі сондай макияж. Сондай макияжды жасаймыз. Бүйтіп мына мына баланың түрін, шын өмірдегі түрімен түсінген, удостоверение түрін көрсеңіз, и мына түрді көрсеңіз, сіз деген екі түрлі ойда боласыз. Неужели дейсіз? Қалайсың, Нұрсұлтан? Айтпаймын ешнәрсе. Нұрсұлтан қалай, айтшы? Нұрсұлтан. Как всегда, оқып бір жыл тұрдым ғой, соңғы бір жыл. Оқыдым осы Қай жақта. университетте оқисың? Еуразия ұлттық университетінде оқыдым, ЕНУ-да бір жыл. Адамдары? Адамдар жақсы, әр қалада жиналған, әрдің әртүрлі, бірдей емес. Маған да ұнайды адамдар Астананың. Өте момын, ақ көңіл, жақсы көреді сөйлесуді. Мінекей. Астана қаласындағы біздің концертте өз мәресіне жетті. Халық өте көп болды. Балдар, Астана қаласында қалай болды? Астана, көп көп рахмет, өте күшті болды, рахмет. Халықтың қолдауы қалай болды? Кайф па? Алғандарыңызға рахмет. Астана, рахмет демейсің ба? Не қарап тұрсың бақырайып? Сұлтан, Астана. Иә, солай де. Астана, рахмет. Иә, кет, бар болсын. Жоқ. Барыңызға рахмет. Барлығыңызды сүйеміз. Әлі біз талай Астана қаласына келеміз. Басқа концепциямен, басқа өлеңмен, жаңа мүмкін клиппен, әрине. Ол сол. Сау бәріңізге. Кеттім, влог түсіріп келемін. Сәлем, достар! Бүгін біз Көкшетау қаласына келдік. Және де осы жерде, Евразия деген клубта түсіреміз. Ой. Бәріңе сәлем, достар! Сіздермен бірге қайтадан Оушен. Бүгін біз Көкшетау қаласындамыз. Өте тез келдік, Астанаға жақын болған соң. Хитронито гинито нанто. Саламаненто. Сен да давлетинин. 你好，你 Muchacho, muchacho, muchacho. 对对对。 Señora muchita da muchito. 噔噔噔噔噔噔噔噔噔噔噔噔，tequila，噔噔噔噔噔噔噔噔噔噔噔噔噔，tequila。 Tequila. Tequila деп қайтадан. Қайтадан айтайын ба, текила? Tequila manita. Сен Manita боядың ма? manita. Сен боядың ма? Жоқ. Қасың өсіп қалыпты. Рэй. Сәлем! Біз Көкшетаудамыз. Қазір шығып, өнерімізді көрсетеміз. Дайын болыңыздар, байқаңыздар. Ей, рахмет сыйлыққа, рахмет! Көкшетаудағы жанкүйерім маған сыйлық салады. Көптен көп рахмет! Жағымды сезім, рахмет! Ішінде не бар? Ішінде білмеймін, қарайық. Қолға тағатын браслет. Қазір сахнаға осыны киіп шығамын. Сосын тәттілер, рахмет! Бірінші подарок қой. Иә, тур бойынша бірінші сыйлық. Рахмет, шынымен де өте қуаныштымын. Тұр, тұр, Оушен, оян! Оушен, Оушен, оян, оян, оян! Оушен! Ей, выступление ға кешігіп жатырмыз. Тұр, тұр, тез, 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 бол, бол! Оушен, тұр, тұр, кет, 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 тез, тез, бол, тұр! 5,5. Ал баста неге ұйықтай бересің? А, вот Оушен оянды. Бетіндегі іздерін қара, мынасын көрсетші. Бүйтіп онша жарқысы. Мына бетімен қарайсың енді бәріне. Қалай екен ұйықтаған? Ұнады ма? Ұнады ма? Иә. Біз үшін, яғни Көкшетау қаласындағы біздің қойылымымыз аяғына жетті. Керемет қолдау болды, Көкшетау қаласы. Бүгін аз емес қызықтар болды, яғни бір қыз талып қалды. Кейін ол қызбен біз бір бөлмеге кіріп сөйлестік. Бізді көре алмай қалғандықтан, ол қызбен таныстық. Ол қыздың аты Айжан екен. Айжан, егер осыны көріп отырсаң, саған тағы да сәлем! Ешқашан ауырма. Сол айтарымыз. Бисмиллахи. Жандарым, сол үлкен үлкен рахмет. Подарок берді ма? Ал, достар, жарайды, үлкен үлкен рахмет. Көкшетау өте өте қатты бізді жылы қарсы алды. Біз оған өте өте қуандық. Концертіміз де күшті өтті деген ойдамыз. Біз қазір Көкшетау қаласынан шығып бара жатқан жолдан осындай әдемі табиғатты көрдік. Сол маған өте өте қатты ұнады деп. Көкшетау, үлкен үлкен рахмет, табиғаттарың өте өте әдемі екен. Қазақстан жасасын! Жизнь такая штука. Когда я посмотрел на это поле, я вспомнил свой аул. И қазір жүрегім ауырып жатыр десең.